Елорда жұртшылығы бір жылдан бері талды көлді құтқарып қалу үшін шырылдап жүр. Көл маңында болашақта көп қабатты кешен тұрғызылмақ. Осыған дейін ресми ақпарат көздері де бұл кіші талды көлдің су ресурстарына жатпайтындығы туралы хабарлаған болатын. Енді осының орнына көп қабатты әлеуметтік баспана салынбақ. Осы жердің категориясын, су фонды категориясына, жергілікті жердің категориясын өзгерткен. Жер кодексін сәйкес, әр жердің өзінің категориясы болады. Мынау өзен көлдерінің категориясы ол су фонды деп айтылады. Ал бұлар су фондынан басқа категорияға ауыстырған. Жер кодексінде өкінішке орай 136-1 деген бап бар. Сол бапқа сүйеніп, олар сол жердің категориясын өзгертіп жіберген. Яғни мына заң тұрғысынан алған кезде бұлар кіші талды көлді, мысалға ертең бұл көл болмағандықтан, яғни су фонды жері болмағандықтан ертең 1-2 жылдың ішінде тағы да жаңағыдай құрылыс жұмыстарын жүргізіп мүлдем құрғатып жіберуі мүмкін. Сонымен қатар бірнеше күн бұрын кіші талды көлге келіп қонған қоқиқаздар жұртты таңғалдырған деді. Бұл бір жағынан кіші талды көлдің табиғи кешен ретіндегі маңызын көрсетті. Бұған назар аударған экологтар мен белсенділер және қала тұрғындары бұл жақтағы құрылыстың жүруіне қарсы шығып отыр. Олардың болжауы бойынша кіші талды көлді жойса экологиялық апатқа әкеліп соғады дейді. Благодаря этому озеру у нас мы видим экологически чистый участок, который, где можно действительно отдохнуть, где можно увидеть живую природу, где можно любоваться лебедями. Қоқиқаздардың қала маңында жүруі өте сирек кездесетін құбылыс. Қызыл кітапқа енген құстардың бұл жерді паналауы олардың жемтігін жеңіл жеуіне де қанатын кең жаюына да сеп болатын табиғи жалғыз аймақтың көзін құртуды жоспарлағандар көптеп халықтың наразылығын тудыруда. Планинка ұшып келді деген кезде келдік осы жерде. Бүкіл отбасымды алып келдім. Сөйтіп осы жерде көрдік фламинго қандай ғажайып табиғат бар екенімізге көзіміз жетті. Қала әкімдігінің берген ақпаратына сүйенсек, бұл аймаққа мектеп, аурухана, балабақшасы бар тұрғын кешен тұрғызылмақ. Құрылыс компаниясы жалпы көлемі 600 гектар болатын көлден 20 гектар қалдырып, сол жерге парк, халық қыдыратын аймақ қылмақ. Жыл сайын бұл территория 100 миллион доллардың қызметін көрсете алады. Ол ең алдымен реттеу функцияларын атқарып отыр. Таза ауа мен демалу жағдайына ешкім нақты баға бере алмайды ғой. Көл суы табиғи ауа ылғалдаушы. Яғни маусым бойында ол ауаны буландырып тұрады. Осылайша шаңсыз таза ылғалды ауамен тыныстаймыз. Міне осыған халықаралық тәжірибені негізге ала отыра мониторлық баға беруге тырыстық. Қазіргі кезде белсенділер нысанды сақтап қалу үшін үкіметтен оған су нысаны деген мәртебе беріп, мемлекеттік су кадастрына енгізуді талап етуде. Егер бұны орындамаса, Біріккен Ұлттар ұйымына шағымданбақ. Оған себеп бұл іс еліміз қол қойған биологиялық әралуандылық конвенциясына қайшы келеді. Бұл аймақты айналасын тас қамал қылғаннан кейін қоқиқаз түгілі қарға қумас қапасқа айналмасына кім кепіл? Көп қабаттының тұрғындарынан көк қағаз табамын деп көмілжеп отырғандар табиғаттың берген сыйын талан-таражға түсіруге бар күштерін салып бағуда. Алайда соңғы шешім биліктің қолында. Аққулар айдынсыз қала ма, әлде қалталар ақшаға тола ма?